Сәлеметсіз бе? Қан кету қан тамырларындағы қан қоршаған ортаға немесе ішкі ағзаларға, тіндерге және дененің табиғи қуыстарына кеткен кездегі патологиялық жай-күйі. Әсіресе қысқа уақыт аралығында айтарлықтай қан көлемін жоғалту науқастың өміріне тікелей қауіп төндіреді және өліммен аяқталуға себеп болады. Сондықтан да әрбір адам қан кету кезінде алғашқы көмекті көрсете білуі қажет. Кез келген айтарлықтай қан кеткен жарақатты өңдеу кезіндегі алғашқы міндет ол қан кетуді тоқтату болып табылады. Жарақат кезіндегі қан кету зардап шегушіні әлсірететіндіктен және оның өміріне қауіп төндіретіндіктен жылдам және мақсатты әрекет ету қажет. Бүгін біз сыртқа қан кету кезіндегі алғашқы көмек туралы айтатын боламыз. Бірінші қадам – қауіпсіздік. Егер сіз жаппай қан кетуі бар зардап шегушіні кездестірсеңіз, абыржымаңыз. Бірінші кезекте өзіңіздің, зардап шегушінің және қоршаған ортаның қауіпсіздігіне көз жеткізіңіз. Осыдан кейін зардап шегушінің бір қырына келіп жақындаңыз. Оны сабырға келтіруге тырысыңыз. Қолғап киіңіз, бар болған жағдайда. Екінші қадам – сыртқа қан кету орны мен сипатын анықтаңыз. Жараны қолыңызбен, таңғышпен немесе дәке бөлігімен басыңыз. Зақымдалған аяқ-қолды жоғары көтеріңіз. Біреуді көмекке шақырыңыз. Егер көмекшіңіз болса, одан 103 немесе 112 нөміріне қоңырау шалып, шұғыл көмекті шақыруын сұраңыз. Үшінші қадам – жараға тартып тұратын таңғышты салыңыз. Қан кеткен аймаққа таза дәкені қою қажет. Оның үстіне жайылмаған таңғышты немесе бірнеше рет қаптамалап салынған дәкені, не таза қол орамалын, не қатты дәке бөлігін қою қажет. Егер зардап шегушіден қан кетіп жатқан болса, ал қол астында ешқандай қысып таңғыш болмаған кезде қан кеткен орынды саусақпен басу қажет. Ірі артериядан қан кеткен кезде қатты қысып таңғышты дайындағанға дейін және салғанға дейін жараланған орыннан жоғары жердегі артерияны қатты басып ұстау қажет. Жіліншік және білезік аумағында қолдан қан кеткен кезде, қолды бұраумен тарту кезінде шынтақ иілісі немесе қолтық ойысына салынған бинт пакетінің көмегімен тоқтатуға болады. Сирақтан немесе табаннан қан кету кезінде тізе асты ойысына танап қояды. Ұйқы артериясынан қан кеткен кезде тез арада жараны саусақпен немесе жұдырықпен басу қажет. Осыдан кейін жараны таза дәкемен толтыру қажет. Жараға тампон салу. Төртінші қадам – аяқ-қолға бұрау салу. Егер қан кету жалғасқан болса, аяқ-қолдың терең немесе жайылған жарақаты болса, эластикалық бұрауды, турникетті немесе бұрауышты пайдаланыңыз. Эластикалық бұрауды салу қағидалары. Бұрауды тартыңыз және киім немесе дәке бөліктерінің үстінен аяқ-қолға бұрауды салыңыз. Бірінші айналым негізі ең қатты және басып тұратын болуы қажет. Бұдан кейінгі әрбір айналым алғашқыдан қарағанда бостау болуы қажет және алынғының үсті-үстіне болуы тиіс. Бекітуші. Бірнеше айналымнан кейін бұрау соңын екі түйінге байлаңыз. Салынған бұрау аяқ-қолдарға қан ағысын толығымен тоқтатады. Бірақ оны ұзақ уақытқа қалдырған жағдайда ағзаның жойылуы мүмкін. Егер қол астында бұрау немесе турникет болмаған жағдайда, бұрау түрінде оралған қол астында бар кез келген материалды пайдаланыңыз. Тін бөлігі, үшкіл орамал, қалың шарф және тағы басқалары. Қолда бар нәрседен жасалған бұрауды аяқ-қолға салыңыз. Таңғыштың соңын түйіндеп байлаңыз. Бұрауышты пайдаланыңыз. Ағаш таяқша, бұрағыш, пышақтың қанабы, зонт және тағы басқалары. Таңғышты қан тоқтағанға дейін бұраңыз. Бұрауышты таңғышпен бекітіңіз. Бұрауды турникетті немесе бұрағышты салғаннан кейін бекітіңіз және оны салған уақытты белгілеңіз. Бұрауды салу ұзақтығы ересектерде қысқа уақытта 1 сағаттан, ал жазғы уақытта 2 сағаттан аспауы қажет. Балаларда 20 минуттан аспауы қажет. Егер қандайда бір себептерге байланысты осы уақыт аралығында зардап шегуші стационарға жеткізілмесе, жарақаттың үстіндегі артерияны саусақпен баса отырып, бұраудағы қысымды 10-15 минутқа жеңілдету қажет. Бесінші қадам – шоққа қарсы іс-шаралар. Аяқ-қолды көтеріңкі қалыпта ұстаңыз және зардап шегушіні жылытуға тырысыңыз. Үстін жабыңыз. Қандайда бір жылы затпен бүркеңіз. Алтыншы қадам – шұғыл қызметтерді шақырту. Егер сіздің көмекшіңіз болмаған жағдайда, 103 немесе 112 нөмірлері бойынша шұғыл қызметтерді өзіңіз шақырыңыз. Жедел көмек келгенге дейін зардап шегушіні жалғыз қалдырмаңыз.